Армысыздар, ардақты ағайын, «Жастар бір» телеарнасының эфирінде «Жастар алаңы». Мемлекет мәселелерін жастардың көзқарасына салатын еліміздегі ең басты орын. Елбасы Нұр-Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2019 жылды «Жастар жылы» деп жариялады. Біз жастардың барлық санатына әртүрлі шаралар арқылы қолдауымыз керек. Ауқымды әлеуметтік платформа қалыптастыруымыз қажет деп атап өтті мемлекет басшысы. Сәйкесінше жастар алаңы да маңызды жобалардың бір ретінде биыл жастар жылына орайластырылып отыр. Жобаға қолдау білдірген және ұйымдастыруына мұрындық болған Нұр-Отан партиясының жасотан жастар қанатына алғыс айтамыз. Және бұл жобаға республикалық маңызы бар 3 қаладан, 14 облыстан 45 фракция өтініш білдірген болатын. Солардың арасынан іріктеліп шыққан 16 команда, 16 фракция 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар есебінде жобаны маусымды бастамақ. Сәйкесінше, бұл жобаның жалпы жүлде қоры 1 миллион теңге. 16 команда плей-офф режимінде 8-ден 1 финалдық режимінен бастап кездесулер өткізеді. Сәйкесінше, жеңген команда келесі кезеңге өтеді, ал жеңілген командада екінші мүмкіндік болмайды. Турнирлік жол осылай қатал. Бүгінгі бірінші ойынның тақырыбы бұл палата мектеп туризмін дамыту механизмін ұсынады. Және бүгінгі тақырыпты саралап беретін сарапшылар, төрешілер қауымен таныс болыңыздар. Нұр-Отан партиясы саяси менеджмент академиясының директоры Жанар Мұханова. Айтыскер ақын, Нұр-Отан партиясының баспасөз хатшылығының пиар-консультанты Әсем Ереже қызы. Және саясаттанушы Шыңғыс Мұхан. Бүгінгі тақырып анық, алайда командалардың ұстанатын позициялы әзірге белгісіз. Ендеше командаларды таныстырып өтейін. Бүгін бізге келіп отырған командалар 7 жарқын фракциясы. Және олардың қарсыласы оратор фракциясы. Командалардың ұстанымы әзірге белгісіз болғандықтан біз бұны жеребе арқылы көз аларыңызда шешеміз. Оратор фракциясының бір мүшесі. Сіздер егер сан шықса, жақтау жағы боласыздар. Ал егер елтаңба шықса, даттау жағы боласыздар. Сан жаға шықты, сәйкесінше оратор фракциясы жақтау жағы болады. Ендеше біз ұстанымды анықтадық. Бүгінгі резолюция бұл палата мектеп туризмін дамытатын механизм ұсынады. Ендеше құрметті фракциялар, сіздердің лидерлеріңіз, яғни бірінші спикерлеріңіздің қалуын өтінемін, екінші спикерлер дайындала берсе болады. Ендеше жақтау тобының бірінші спикеріне сөзді береміз. Сіздің уақытыңыз 5 минут, іске сәт. Ассалому алейкум, құрметті пікірсайыстар қауым, құрметті әділқазылар, аса құрметті қарсыластар. Осындай ауқымды жобаның алғы сөзін бастау үлкен жүк болса да, осыны абыроймен атқарамыз деген сенімдеміз. Мектеп туризмін дамытуға бағытталған шаралар жиыны, есім Аманжолпек Арсен Нұрланұлы, оратор фракциясының мүшесі, біз бастаймыз. Жалпы туризм ұғымы бұл тек қана белгілі бір адамдардың тынығуы болмаса бір басқаша бір бағыттағы көңіл көтеруін бағыттайтын болмаса көрсететін ойлардың жиынтығы ғана емес. 1980 жылы Манилде өткен Филиппин астанасында өткен туризмге байланысты халықаралық конвенцияда алғаш рет туризм декларациясы қабылданған болатын. Бұл декларация нені көздейді? Мұндағы түпкі мақсат біздің бүкіл әлемге белгілі туризмнің түпкілікті мән мақсатын, жағдайын, мансабын ажыратып алу болатын. Ол тек қана белгілі тарихи, табиғи, болмаса басқа да бағыттар бөліп қарастырылмайды. Оның түпкілі мақсаты мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық жағдайына сүйене отыра, ондағы мемлекеттің суверенитетін сақтай отыра, әрбір азаматтың құқығы мен міндеттерін, бостандығын негізге ала отыра барып қана сол елдің рахмет түпкілікті тынығуын, оның идеологиялық көзқарасын қалыптастырудың алғы шарты ретінде қарастыру деп есептеледі. Қазақстан Республикасында мектеп туризміне байланысты ойлар өкінішке орай өте аз. Бізде тек қана әлемдік тренд, әлемде қалыптасқан скауттар, қозғалыстар болмаса, солардың ғана мансабы мен көзқарастары ғана бар. Қазақстанда тек өткен жылдың өзінде ғана көшбасшы жолымен деген арнайы турлар ғана ұйымдастырылған болатын. Бұл турдың аясында Қазақстанның алты аймағы, Шығыс Қазақстан облысы, Қызылорда облысы, Қарағанды облыстарынан келген үздік оқушылар елбасының жүрген сара жолымен Астана, Алматы қаласындағы нағыз ең мен деген ғимараттарды ғана аралап қайтқан. Бұлардың барлықтары туризмнің негізгі даму аспектілері бола алмайды. Қазақстанда туризм саласының дамуы өкінішке орай кенже қалған десек те артық айтқандық емес. Бүгінгі таңда Қазақстанның 280-нен астам туристік туризм дамыту орталықтары турагенттер жұмыс жасағанымен де олардың басым көпшіліктері стандарттарға, әлемдік тіпті еліміздің стандарттарына сәйкес келе алмайды.
Дәл мектеп туризмне байланысты, біздің елде біркелікі жұмыс қойылмаған, оны елбасы өзінің күніге шейінгі ғана Ұлы Даланың жеті қыры мақаласында анық көрсетілген болатын. Бұл мақаланың негізгі ойына жапсарында этнографиялық тарихи орындарды аралау, азаматтардың бойында одан сүйікші сезімін қалыптастыру мақсатында сол орындардың құндылықтарын сіңіруге негізгі жұмыс істеу міндеті қойылды. Бұл бағытта әрқашанда алда келе жатқан Түркістан облысының басқармасы да, отбасы, жастар басқармасы да негізгі идея ретінде балалар менен жастар арасында туризм кластерін қалыптастыруда жұмыс атқаруды негіз шарт ретінде қойды. Бірақ туындаған мәселе шешілген емес. Бірінші мәселе туындаған. Бұл әрине біз жарнама мәселесі. Қазақстанда өкінішке орай туристік орындар, тарихи орындар өте көп. Біз олардың барлығының әулие әмбелердің қасиетті орындардың қадір қасиетін ұққанмен де оны көпшілікке таратуға өте кенже қалған халықпыз. Осы салада біз осы жарнама мәселесі. Кейінгі логистика жағдайда көп жағдайда көңіл көншітпейді. Жақында ғана өткен Түркістан облысына туристік үлкен бір кластердің аясында өткен кездесу барысында Сауран отырар қалаларына болатын логистикалық вопростардың ешқайсысы қарастырылмағандығы, олардың шешіле алмағандығы және олардың бүгінгі таңда тіпті алдыңғы ойынға қойылмағандығының өзі бізді кей жағдайда кері шегінуге, болмаса оның мәселесін қарастыруға мүмкіндік тудырмайтын жағдайларға келеді. Келесі нүкте ретінде біз ең негізгі мәселе мектеп оқушыларын қарастыруымыз керек. Бүгінгі таңда білім және ғылым министрлігінің ақпаратына сәйкес Қазақстанда 3,997,637 оқушы бар. Бұлардың 4,800,000-нан астамы ауыл елді мекендегі білім алушы оқушылар. Бұлар Қазақстандағы 7,998 мектепте жалпы орта білім беретін мектептердің барлығында білім алып жатыр. Енді бұлардың жалпы алғандағы 27,8% әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың мүшелері. Иә, біз білетін балдәурен, біз білетін көптеген ірі-ірі лагерлердің аясындағы туризмге байланысты тынығу орындары ол тек қана тамшы, теңізге таңған тамшыдай азаматтар ғана мүмкіндік сыйлайтын орындар. Бірақ өкінішке орай әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың балалары, болмаса шет жағы ауыл елді мекендегі балалар туризм түгілі өздерінің ауылды, болмаса елді мекеннің орталық қалаларына жете алмайтын кездерде болып жатады. Бұл енді шындықты шындық ретінде қарастыруымыз қажет. Біз туризм кластерін дамытуда бірінші мақсат ретінде біз осындай аз қамтылған отбасылардың азаматтарына бастаған жөн санаймыз. Себебі мемлекет басшысының өзі айтқандай әлеуметтік кластердегі азаматтар әлеуметтендіру бойынша біз негізгі фактор ретінде осы топтарды қоғамға сіңістіруді негізгі жол ретінде қоюымыз қажет. Келесі дүние ретінде біз осының шешу жолында келесі бағытта біріншіні логистикалық жолдарды шешуді міндеттейміз. Себебі біздің мемлекет тарапы логистикалық құрылымды, логистикалық мекендерді болатын туристік орындарды анықтамайынша ол жұмыс болмайды. Баршамызға белгілі рухани жаңғыру бағдарламасының сакралды Қазақстан бойынша картаға енген қасиетті мекендерден бастаудың өзі өте орынды деп білеміз. Бұларға байланысты логистикалық дүниені шешу тіптен қиын емес. Кезіндегі елім менің Қазақстаным деген секілді көптеген пойыздарымен арнайы жолсеріктердің өздері көптеген мүмкіндік сыйлаған болатын. Ең соңғы нүкте ретінде көрсететін нәрсе осы логистика шешілгеннен кейін бізге мықты жарнамалық құралдар, инструменттер керек. Жарнамалық инструмент болмайынша шалғайдағы елді мекендегі ауылдағы балалардың ешқайсысы туризм дүние туралы, мектеп туризм туралы ақпарат аламайды. Бұған осы дүниенің өзін біз алдыңғы ойын қарастыруымыз қажет. Қорыта келген кезде, барлық дүние мемлекетте бар. Біз әдемі жазамыз, әдемі сөйлейміз, бірақ өкінішке орай кей жағдайда іске келгенде шортақ боламыз. Сондықтан да анық дәйекті дүниелермен жұмыс жасаған орын деп білеміз. Логистикалық дүниені шешіп, әлеуметтік аз қамтылған балаларды сондай бір топтар арқылы дамытып, кейін жарнамасын мықтылатын болсақ, өзге азаматтар өздері туризмге ынта білдіретін болады. Дэвид, ұмытпасам, шетелдің азаматы Дэвид Валера деген американдық азамат Қазақстанға өзінің 40 жолдасына келіп, туризм дамытуға жұмыс істеп жатыр. Күлкілі, қуанышты, бірақ өкінішті. Қазақ емес, американдық біздің туризм дамып жатқанның өзі ойландыратын сұрақ. Сондықтан да мектеп туризмін дамытуда батыл бастама көтергеніміз орынды деп ойлаймын. Рахмет. Ендеше бастау деп аталатын алғашқы бөлімді даттау тобының бірінші спикері жалғастырады. Сіздің уақытыңыз 6 минут. Баршаға қайырлы күн. Менің есімім Құдірет Асатіләуұлы, Жетішарғы фракциясының бірінші спикерімін. Бүгінгі тақырып мектеп туризмін дамытуға бағытталған механизмді ұсынады. Біріншіден, менің қарсы тарапым айтқан, дәл осы жағдайға байланысты мемлекетте туризм саласын дамытуға байланысты кенже қалған, мектеп туризмін дамытуға бағытталған бағдарламалардың аздығы тіпті жоқтығына байқалады деген сөзбен келіспеймін. Неге? Себебі біріншіден бізде туризмді дамытудың 2023 жылға арналған тұжырымдамасы бар. Оның бірінші кезегі 2017 және 2019 жылдарда, екінші кезеңі 2019-2023 жылдарды қамтиды. Дәл осы бағдарламаның аясында менің қарсы тарап айтып өткен бүкіл мәселелер дәл осы тұжырымдаманың аясында қамтылатындығында, біріншіден әлеуметтік тұрғыда аз қамтылған отбасыларға байланысты оларға жол билеттері, яғни темір жолға байланысты басқа облыстарға, республиканың өзге де облыстарына баратын болса, оларға белгілі бір деңгейде жеңілдіктердің берілетінде, тіпті олардың белгілі бір отбасылық аз қамтылғандығына байланысты олардың қарапайым сол турист
туристік аймақтарға шығуына қажетті құрал-жабдықтарға дейін сатып алып беру, ол осы тұжырымдаманың аясында қарастырылғандығын айтқым келеді. Рахмет. Келесі мәселе логистикаға байланысты. Тағы да осы инфрақұрылым мәселесіне келіп тірелетіндігінде, бұл жүйеге байланысты дәл осы тұжырымдаманың аясында қарастырылады. Біріншіден, шетелден біз компанияларды донор ретінде тартатындығымызда, яғни инвестициялық тұрғыда оларға жағдай жасау арқылы, біріншіден, шетелдік донорларды тартамыз. Екіншіден, республикамызда қалыптасқан 5 аймақ бойынша арнайы компанияларға бізде осы күннің өзінде тапсырма берілген. Яғни 2019 жыл, яғни осы жылдың соңына қарай дайындық кезеңі аяқталады, және келесі жылдан бастап бізде дәл осы жоспарларды жүзеге асыру кезеңі басталады. Біріншіден, ол оқушыларға лагерлерді салады. Екіншіден, ол сол аймақтардағы инфрақұрылымдарға байланысты қонақ үй немесе қарапайым ғана оқушылардың жан-жақты немесе рухани тұрғыда немесе олардың демалысына қажетті бүкіл жағдайларды жасау мүмкіншіліктерінің барлығын дәл осы компаниялар мойнына алатындығында, яғни екінші мәселенің өзі осы тұжырымдаманың аясында шешіліп тұрғандығында. Үшінші мәселе жарнамаға қатысты. Және менде осы кезде үлкен сұрақ туындады. Біз осыны қалай жүзеге асырамыз? Жарнаманың қандай тиімді жолдары бар бізге дәл осы қарсы тараптың ұсынып жатқан идеяларын жоғары деңгейде жүзеге асыру үшін? Біз қандай жолдарды ұсынатын болсақ, мектептегі бүкіл балалар ақпараттан алатын болады. Немесе дәл қазіргі жағдайда шетелге демалысқа немесе шет аймақтарға, облыстарға демалысқа барғаннан көрі отбасы ошақ қасының қамы көбірек қызықтыратын халықты не үшін біз туризмге баруды қалайды ол халық? Немесе оған баруға қандай мотивация бере аламыз біз халыққа? Әлі де сұрақ күйінде қалып кететінде. Мен келісемін жарнаманың керек екендігін, бірақ та оның қандай жолдармен жүзеге асатындығы туралы әлі де мен үшін қараңғы болып қалатындығында. Бүгінгі күнде біз сіздерге екі нәрсе бойынша тақырыпты өрбітетін боламыз. Біріншіден, дәл қазіргі уақытта туризмді дамыту 2023 бағдарламасында қойылған міндеттемелерді дамытуға байланысты біз өз ойларымызды ортаға саламыз. Біріншіден, нормативтік құжаттамалардың болмауы. Неге? Себебі бізде қазіргі уақытта мектеп бағдарламасының ішінде туристік, яғни туристтің мәдениеті қандай болу керек, ол қоршаған ортамен қандай қарым қатынаста болу керек, тау аясына шыққанда немесе мәдени орындарға барған кезде қандай тәртіпті сақтау керек деген сияқты қарапайым ғана теориялық, яғни базалық білімдерді жастар білмейді. Сондықтан да осыны оқыту үшін де бізге арнайы қосымшаның қажет екендігін айтқым келеді. Осы қосымшалар арқылы біз балаларға теориялық тұрғыда білім беріп, осы мектептің айналасында практикалық біліммен толықтырып отыруымыз керек. Ол үшін екінші жағдай не керек болады? Бізге осы мектептен арнайы материалдық база керек болады. Ол үшін біз мектепке қарапайым компастан бастап, саяхатшының рюкзагында қандай қажетті ақпараттар немесе қандай карталар болу керек, немесе қарапайым қандай қажетті заттар болу керек деген сияқты нүктелердің барлығын түгелдей оқушыларға үйретуіміз керек, көрсетуіміз керек. Содан кейін барып қана қалалық мұражайларға немесе сол өлкедегі тарихи орындарға алып бару арқылы практикамен ұштастыруға болатындығы да. Осы дүниені біріншіден қарастыруымыз керек. Екінші нәрсе, бізде ең үлкен мәселе мамандарды оқыту. Осы кезде тұжырымдамаға сәйкес үлкен сұрақ туындайды. Осы кезде балаларды сол тарихи орындарға кім алып барады? Ол оқушылар алып бара ма, жоқ әлде туроператорлар алып бара ма? Туроператор алып баратын болса, қазіргі де өте үлкен мәселе бар бізде. Біріншіден, ол нотариус арқылы сол туроператорларға сенімін білдіру керек болады. Яғни құжаттама тұрғыда өте үлкен процеске созылатындығында. Яғни біз осы кезде Түркияның мысалын келтіруімізге болады. Оларда қарапайым бір аймақ туристік аймақтарға бару үшін бала ата-анасынан қолхат алып келсе жеткілікті, әрі қарай мектеп мұғалімдері және туроператорлар осыны заңды түрде алып барады және алып келетіндігінде дәл осы құжаттама тұрғысын бізге жеңілдету керек болады, құрметті әріптестер. Содан кейін барып қана біз еркін түрде шығу мүмкіншілігі болады. Келесі мәселе оқытуға байланысты. Біз осы кезде тікелей мұғалімдердің барлығын жіктеп оларға міндеттеп оқыта алмаймыз, себебі олардың өзіндік міндеттемелерінің өзі өте жоғары екендігін ескеруіміз керек. Сондықтан да біз арнайы жоғары оқу орындарының жанынан курс ашу керек болады. Бұл курста тарихи мәдени орындар, олардың қандай жаңағыдай пайдалы жерлер бар. Бізде оңтүстік тарихи орындар болатын болса, шығыс аймағымыз ол рекреациялық, яғни демалуға бағытталған орындардың көп екендігін келтіруге болады. Және осы аймақтар бойынша біз оқытатын боламыз. Бұл жерде қаласа мұғалім де оқи алады, қаламаса жастар да оқи алады. Осы кезде біз жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін қосымша білім алғысы келетін немесе ақша тапқысы келетін екі қолға біреу керек таппай жүрген жастарға да жұмыспен қамту мүмкіншілігіне ие боламыз осы кезде. Жастарды да жұмыспен қамтып отырмыз. Ал егер оқушылар немесе мұғалімдер қалайтын болса, мұғалімдер де қосымша ақша табу үшін осы жаққа бара алатындығында. Енді үшінші мәселе жарнамаға келетін болсақ, бізде ақпараттандыру аз. Бізге республикалық тұрғыда арнайы сайт керек болады. Ол жерде әрбір тур оператор өзінің
жаңағыдай тур маршруттарын көрсету керек болады. Түркістан, Сауран және Отырар. Осы үш бағыт бойынша қанша ақша кетеді, қанша уақыт кетеді, және осыған қандай аралықта бару мүмкіншілігі болады деген сияқты ақпараттарды әрбір туроператор өзі ұсынып сол сайтқа салып отыру керек болады. Бұл бағалық бәсеке, яғни бағалық саясатты реттеуге пайдасын тигізетін де. Екінші мәселе, бізге арнайы, бізге қоғамға танымал адамдардың жарнамасы керек болады. Өйткені қазір жарнамаға тікелей мұқтаж біз, ол жасырмаса да белгілі. Өздеріңізге белгілі, футбол саясатына, футболға байланысты бізде әнші немесе басқа да халыққа белгілі жаңағыдай азаматтар осы футболды дамытуға байланысты өзінің былайша айтқан кезде жүзі болды жарнаманың. Яғни олар сол нәрсе туралы жазады, барады, көреді, халыққа насихаттайды. Міне дәл осы жүйені біз өзімізге енгізуіміз керек болады. Өйткені олар осы ненің мақсаты туралы, міндеті туралы, тарихи орындардың пайдасы туралы ақпараттарды халыққа көбірек бөлісетін болса, осы кезде сол танымал адамдарды оқитындар осы салаға байланысты барғысы келеді, көргісі келеді, және осы тиімдірек болады деп есептейміз. Рахмет. Меніңше алғашқы бастау бөлімінде қос фракцияда практикалық тұрғыдан да және балалардың оқып үйрену тұрғысынан да біраз іргелі аргументтер айтты. Дегенмен бір-біріне олардың туындаған сұрақтары болуы мүмкін. Сол себепті екінші сұрақ-жауап бөліміне қатысу үшін біз фракциялардың екінші спикерлерін бірден шақырып алайық. Ендеше алғашқы бастау бөлімі тәмәм. Біз командалардың сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Мысал үшін, қай фракция бастауға ниет танытып отыр? Даттау фракциясы. Үш немесе одан да азырақ сұрақ қойыңыз болады. Бірінші сұрағымыз, сіздер ұсынып отқан жолдардың туризмді дамыту 2023 бағдарламасының айырмашылығындай. Туризмді дамыту 2023 бағдарламасында меніңше бірінші мектеп туризмді дамыту мәселесі алдын шартта қойылмаған, және ол жерде әлеуметтік жағдайға байланысты, әлеуметтік деңгейге байланысты азаматтарды бөліп қарастыру мәселесі де қойылмаған, және өкінішке орай ол бағдарламаның алдыңғы кезеңдегі жұмысы бізге қорытындысы мен нәтижесі көншітпейді, және үшіншіден аймақтардың донорлық қызметіне байланысты бізде тек қана бір аймақ қана аталған қызметтің 30% ғана жұмысын берді, сондықтан бұл бағдарлама болашақта нәтиже береді дегенге көңіл көншітелмейміз. Жақсы, рахмет. Екінші сұрағымыз, дәл осы бағдарламаны жүзеге асуына өте үлкен кедергілер бар екен сіздердің айтуларыңыз бойынша. Ал енді сіздер ұсынып отқан логистика жарнама немесе жаңағыдай аз қамтылған отбасыларға көмек деген бағдарламаларыңызды ұсынып отырған жолдарыңызды қалай жүзеге асырасыздар? Осы сұрақ өте орынды, өйткені уақыттың тапшылығына байланысты жете талдап бере алмадық. Біріншіден қаралу керек мәселе, ол әрине бізге көп нәрсе қажет емес. Көрсетілген бағдарламада айтылған дүниелердің басым көпшілігі өте көп жаңа айтқан нормативтік құқықтық құжаттамалары менен 1,8 миллион қағаздардың қол қоюын әсеріне жұмыс беру нәтижесі өте төмен. Сондықтан да ең оңай жол ретінде логистикалық тізбекті реттегеннен кейін барып қана әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға мүмкіндігі жоқ адамдарға көмек бергеннен кейін барып қана осы жолға келуге болады. Әрбір облыстық білім басқармаларында арнайы бөлімдерменен азаматтар жұмыс жасайды, әлеуметтік аз қамтылғандардың тізіміне байланысты, және әрбір облыстарда туризм нысандарына байланысты кәсіпкерлерге жеке қолдау мүмкіндіктері де бар. Біз бұның жол ретінде сол кәсіпкерліктердің төмендетілген, елбасымыз айтқандай пайыздық үстемеменен болмаса төмендетілген жаңағыдай салық күштері арқылы және олар көмек беру арқылы осы мәселені алға қоя аламыз. Үшіншіден, Қазақстандағы мана біз жоғарыда көрсеткен сакральды Қазақстан картасын енген алғашқы мекендер мен нысандардың жол күремдерін, жолдарын бағыттау түзеу алдыңғы орын қою керек деп есептейміз. Жақсы, үшінші сұрақ, логистикалық тізбекті қалай түсіндіріп бере аласыз? Оның ішінде не жатады және қалай жүзеге асырасыз? Логистикалық тізбек деген ол тек қана жол күрені салу ғана емес, ол тарихи болмаса бүгінгі таңдағы табиғи маңыздылығына байланысты жолдардың қойылуы, курорттық тізбектердің орналасуы бірінші мәселе. Екінші, логистика деген сол баратын жолдардың әуе жолы болады ма, темір жолы болады ма, болмаса қарапайым біздің көлік жолдарына баратын мүмкіндіктерін жасалу, осы логистика. Үшіншіден, тек логистика деген ол жолдың салынуы емес, соларға мүмкіндіктерін жеңілдетілген жолдарының салыну мүмкіндіктері. Қазақстандағы бүгінгі таңдағы жалпы үлкен мәселе жеріміздің ауқымдылығы мен логистикалық дүниелердің шешілмеулері, бұл жерде бүгінгі тақырыптан тысқары дүниелер, бірақ осы дүние бірінші мезеттегі мәселе болады. Бір ғана мысал, егер де бізде логистикалық дүние шешілген болса, Қазақстанда арқалықтағы жұмыртқа өндіретін зауыттың өзі бүкіл Қазақстанды сол тұқыммен қамтамасыз ете алатын еді. Бірақ логистикалық жағдайдың дұрыс болмауының кесірінен және олардың орынды қойылмауының кесірінен біз қарапайым өзіміздің облысымызды қамти алмай отырған жағдайлар бар. Осы дүниенің өзі түсінікті деп есептеймін. Жақсы, рахмет. Енді бірінші сіздерге сұрақ.
Қазақстанда 2011 жылы менен 2018 жылдың аралығында 34 мыңға жуық туризм маманын бітірген азаматтар бар, бірақ олардың 12% ғана жұмысқа тұрғызылған. Сұрақ, болашақта оқылатын туризм маманын азаматтар қаншалықты жұмыспен қамтылады, және біз қаншалықты оларға еңбек рынығында жұмыспен мүмкіндіктер тудыра аламыз? Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден, туристік мамандықтарын біз арнайы мамандық ретінде оқытпаймыз, қосымша курс ретінде болады. Ол жерде мұғалімдер де бар, оқуы мүмкін, демалыс уақыттарында, жаз уақыттарында. Немесе мен тарих пәнін оқып жатып, мен де сол курсқа қатыса алатындығымды. Сосын бізде негізінен мектеп туризміне байланысты демалыс уақыттарында, яғни алғашқы 3.90-ның кезінде қойылады көптеген жаңағыдай тур маршруттардың барлығы. Және сол уақыттарда ол жерде бір ғана мектеп болмайды. Жаңа өзіңіз атап өткендей, сол 3 миллионнан астам оқушылардың барлығы баратын болса, және осы жерлерге байланысты олар қосымша мұражайларды таныстырудан бастап, олар қосымша сыйақы үшін істей алатын болады. Рахмет. Және ол мамандық емес арнайы. Ол үшін мамандық емес екен, оған да келістік. Келесі дүние, сіздің атап өткен жаңағындай арнайы материалдық мамандарды оқыту, құжаттамаларын жасау, теориялық қосымша беруге байланысты оңтүстік өңірде өлкетану бағдарламасы қабылданған болатын. 2009 жылы ол кездегі оңтүстік қазақстан облысы, Жамбыл облысы, Қызылорда облыстарымен, бірақ өкінішке орай ол да өзінің нәтижесін бермей қайтадан мемлекетке өтілген қаржы ақталмады. Сұрақ, сіздердің бағдарламаларыңыз кезінде болған өлкетану бағдарламасына қаншалықты айырмашылығы бар, және қандай артықшылықтары бар? Аха, рахмет. Ол уақыттарда өзіңізге белгілі мектеп туризміне қатысты нақты бір бағдарламалық құжаттамалар жоқтығын, яғни жүзеге асыру жолдары. Мектептерді, балаларды қызықтыру арқылы оларды шет аймақтарға алып бару, тарихи орындар мен мәдени орындар мен таныстыру мүлде болмағандығын. Сондықтан да бізде қазіргі уақытта өкінішке орай туризм мамандығын бітірген мамандар жұмыссыз қалып жатыр. Сол уақытта оқыған мамандарымыз әрі қарай жұмысын жалғастырылмай отыр. Ал біз айтып жатырмыз, дәл осы туризмді дамытуға байланысты тұжырымдама жүзеге асатын болса, кезең-кезеңмен, осы кезеңде бізге артықша мамандар қажет болады, және сол арқылы ол жүзеге асу мүмкіншілігі жоғары болады. Айырмашылығы да осында. Сіз ұсынып отырған уақыт аралығында ол уақытта мектеп туризмі дамымақты үрі, ол кезде бағдарламаларда нақты болған жоқ, тұжырымдама қабылданған жоқ. Ал біз 2023 жылдан бастап осы бағдарлама қабылданатын болса, мектептер бара бастайтын болса, осы кезде бастап бізге қажеттілік туындайды мамандарға. Рахмет. Негізі ол стратегиялық бағдарлама 2023 нәтижесін беру керек болатын, және ол стратегиядан шыққан бағдарлама болатын. Жарайды, ол маңызды емес шығар дегенмен де. Бірақ бүгінгі ең соңғы қойылатын сұрақ, қазіргі таңда логистикаға байланысты айтқан 5 донор аймақтың мәселесінде. Қазақстандағы 5 донор аймақ өзінің туризмін дамыту кластерлерінде бірінші орында бола алмай жатқандығы баршаға аян. Ол жаңағы біздің Маңғыстау өңірі, басқа өңірлердің барлықтары. Сұрақ, донор аймақтардың логистикалық дүниесін алдыңғы орынға қою, сіз атап өткендей, және олардың басқа өңірлерге мүмкіндігін көптеу жасау, басқа аймақтардың туризмін дамытуға, және ең бастысы әлеуметтік экономикалық тұрғыда мектеп туризмін дамытуға қаншалықты ықпалдаса алады? Көмектесуге байланысты дәл қазіргі уақытта ол жұмыстардың барлығы жүзеге асып жатыр. Донор аймақтарда ғана емес, Қазақстандағы 5 аймаққа бөлінген географиялық аймақ бойынша 5 аймаққа бөлінді. Ол туризмдік дамытуға байланысты. Ол оңтүстік, ол Алтай інжуі, яғни шығыс аймақтарда Қатонқарағай деген сияқты табиғи демалыс аймақтары бар. Және осы аймақтардағы қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оларға арнайы компаниялар бөлінген. Ол компаниялар сіздер айтып жатқан логистикалық мәселені қазіргі күннің өзінде шешіп жатыр. Пікірсайыстың екінші бөлімі қолдау мен қорғау деп аталады. Мұнда екінші спикерлер өз ұстанымдарын қолдайды және қорғайды. Біз жақтау тобының мүшесіне сөз береміз, оның уақыты 5 минут. Рахмет, Мерей Мырза, басшыларыңызға қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, құрметті көрермендер, мам-пам, сіздерге үлкен сәлем, сіздердің балаларыңыз бүгін теледидарда, сіздер амандығы. Құрметті достар, бүгінгі біздің қарастырып жатқан тақырыбымыз бұл палата мектеп механизмін дамытуға бағытталған механизмді ұсынады, дамытуға бағытталған механизм. Бүгін тарапта Құдірет Мырза бізге не дейді? Қазақстанда 2023 жылғы тұжырымдама бар дейді. Сол тұжырымдама сақталып жатыр дейді. Бізде Қазақстан Республикасында әрбір мемлекетте ВИЧ-СПИДтен сақталу ережесі бар. Бірақ адамдар ВИЧ-СПИДпен не істейді, ауырады, бұл біріншіден. Екіншіден, бізде әрбір мемлекетте, Қазақстанда, Қазақстан Республикасының өзінің конституциясы бар. Бірақ сол конституцияны адамдар сақтай ма? Сақтамайды. Сәйкесінше, әрбір мемлекетте, Қазақстан еліміздегі бар нәрсе, тұжырымдама, заңнама, ол міндетті түрде сақталады деген дүние емес. Сондықтан да Құдірет Мырзаның бүгінгі ұсынып отырған тұжырымдама 2023 стратегияның бар болуы, бұл мектеп механизмін оң жүзінде іске асып жатқандығын дәлелдейді. Бұл біріншіден. Екіншіден, құрметті достар, лагерь салу мәселесіне
байланысты. А Қазақстанда қазір уақытта бізде Құдірет мырза лагерь салу мәселесінде де біз мындай нәрсені түсінуіміз керек те, соңғы 2 жылда Қазақстанда жер мәселесіне байланысты көптеген даулар туындаған болатын. Бұл біріншіден. Екіншіден, әрбір территория, әрбір дамыған, әрбір Бурабай болсын, Жасыбай болсын, Павлодар болсын, оңтүстік, батыс, шығыс Қазақстан, мейлі бүкіл Қазақстан түкпір территориясындағы әрбір құнды жерлердің барлығы қалталы азаматтарға тиесілі екендігін мен және сіздер білесіздер. Бүгін Құдірет мырза айтып отырған мектеп туризмін бағыттау айналуға барысында, мектеп туризм дамытуға барысында лагерлар саламыз деген дүниенің бұл мардымсыз екендігін, немесе сол 2023 тұжырымдамада әрбір азамат, әрбір Қазақстан мемлекетінің баласы, әрбір оқушыға мемлекет тарапынан лагерь салып, олардың жер мәселесін шешеміз деген мәселе дұрыс емес. Екіншіден, құрметті достар, бүгін уақытта Құдірет мырза сұрақ жауап барысында бір нәрсені айтады да, тұжырымдама асатын болса дейді, біз өзіміздің тарапымыздан, үкімет тарапынан, немесе сіздер, немесе үкіметтегі адамдар бұл тұжырымдаманы аспасын, бұл тұжырымдама орындалмасын деген мәселені айтпайды ғой. Сәйкесінше бұл тұжырымда бар, бірақ Бекарыстан мырза айтпақшы, бұл тұжырымдаманың маңызы немесе негізгі немесе қорытындысы қазіргі уақытта статистикалық мәліметтермен, иә, тұжырымдама сәйкесінше жұмыс істеп жатыр, тұжырымдаманың осындай бөліктері орын алды, осындай статистикалық мәліметтерге көз салыңыздар деп құрметті төрешхандар мен мырзалар сіздерге түсіндіріп бердім ба? Түсіндіріп берген жоқ. Сәйкесінше бұл тұжырымда бар, біз оны ары қарай дамытамыз, немесе осы тұжырымдаманың бір екі кластерлері өздерінің орындарын дұрыс атқармайды, біз оны аламыз да ауыстырамыз, осындай кластерді ұсынамыз деген сияқты идея түсіндіріп ма? Идея түсіндірмейді. Екіншіден қараңыздар, бізде 2023 мәдениетті жастар тұлғаларды қалыптастырамыз, немесе мәдени орындардың барлығы бар, қосымшалар не дейміз дейді. Құрметті достар, төреші ханымдар, құрметті балалар, құрметті телекөрермендер, сіздердің де балаларыңыз бар, сіздердің балаларыңыз бар, бірақ сіздердің балаларыңыз өздерінің ұялы телефондардағы Қазақстан менің табиғатым деген қосымша бар ма? Қазақстан менің табиғатым деген қосымшаның ішінде отыра ма? Қазақстан менің табиғатым деген секілді бағана Құдірет мырза бренд амбассадорлар, футболда бренд амбассадорлар бар. Сол бренд амбассадорының кесірінен Қазақстан футбол құрамасы Лига нацияда Грузияны жеңе алмай қалды, құрметті қандарымыздар, 2018 жылы. Сондықтан да бренд амбассадорларының жарнамаға сәйкесінше олардың бетпе болуы, немесе жас кішкентай балалардың Жания Журинский немесе Мейрамбек Беспаевтың білетіндігіне сіздер кепілдік бересіздер ме? Сіздер кепілдік бермейсіздер. Мәдени орындарда қосымша жасамыз, бірақ қазіргі уақытта балалардың көбіне Инстаграм желісінде немесе вайнерларды көретін, өйткені сіздер де өздеріңіздің бос уақыттарыңызда вайнерларды көресіздер, бірақ кем дегенде 8 жасар баланы мектеп қабырғасында отырып Қазақстан менің табиғатым, ма Жасыбай қандай әдемі, осы тұжырымдамаға сәйкес мен Жасыбайдың қандай әдемі екендігін біліп отырмын деген сияқты идеяға түсіне ме? Идеяға түсінбейді, бұл мардымсыз нәрсе. Екіншіден, ең күлкілі нәрсе де құрметті төреші ханымдар мен құрметті мырзалар, құрметті достар, туроператорлар. Туроператорлар дегеніміз бұл бизнесмендер, бұл бизнес өкілдері. Олардың ең басты принципі сіздердің ата аналарыңыздан ақша алып, сіздер мен сіздердің папа мамаларыңызды жылы жаққа жіберу. Бірақ никак әрбір туроператор бизнесмен болып, бізде Қазақстанның 2023 тұжырымдамасы бар ғой, мен барып мектеп туризмін бағытатын адамдармен жұмыс жасайын деген ережені ұстанбайды, немесе сол ережені ұстанатындай қалдырып, бүгінгі оппозиция тарапы елбасының айтқан сөзімен бастап үкімет тарапы оны міндеттейді деген нәрсені ұсына ма? Немесе сол туроператор операторлардың арасындағы документ мәселесі, құжаттардың мәселесіне байланысты мемлекет тарапынан кепілдік болады. Соның нәтижесінде туроператорлар мектеп туризмін дамытуға байланысты кластерлерге жұмыс жасайды деген идеяны ұсына ма? Ұсынбайды. Бұл біріншіден. Екіншіден, қараңыздаршы, сіздерден сұрайды, сіздердің бауырларынан сұрайсыздар, бауырым, сен неге Жасыбайға демалуға бармадың? Өйткені менің туроператорлармен құжаттар мәселесі болды деген мәселені айта ма? Айтпайды. Құрметті достар, сол туроператорлар мәселесіне байланысты, яғни сол құжат балаға деген сенімділікті білдіретін куәлік құжаттандыру нәтижесін біз кішкене упростим дейді, яғни сол құжатты алу жүйесі жеңіл болады дейді. Бірақ оған дейін қаншама адамдар, қаншама балалар, қаншама ата ана сол құжаттың кесірінен өзінің балаларын Жасыбай немесе Қызылорда облысына демалуға 30 минут баратындығын сіздерге дәлелдеп берді ме? Немесе сол құжаттың туроператорлардың енгізген құжаттардың барлығы Қазақстан республикасында құжаттармен сәйкес келдіретін деген нәрселесін түсіндіріп берді ме? Түсіндіріп берген жоқ. Курс ашу дейді, менің спикерім айтып кетті, бірінші спикер, сіздерде туризм мамандығын бітірген адамдар 23 мыңнан астам адам жұмысы жатыр, бірақ Құдірет мырза айтады, иә жұмысы жатыр, бірақ біз курс ашамыз ғой дейді. Яғни біз курс ашамыз, ал қалған туризм мамандығын бітірген адамдар жұмыссыз жүре берсін, біз адамдарға мектеп туризм бағытына курс ашайық, сол курстағы жұмысты жұмыс істейсін. Ал құрметті достар, соңғы сөзінде біз бүгін не ұсынамыз? Этнографиялық тарихи мәселелер, логистика мәселесінің бар жоқ болуы, яғни біз сіздерге топырақ шашып жатқан жоқпыз. Біз айтамыз, әрбір мектеп бар, әрбір облыс бол, сол облыстың арасындағы басқа территорияға бару мәселесіндегі біз мектепке автобус берейік,
Неге логистика мәселесі шешпейміз? Біз тұжырымдамыға мәселем жоқ. Біз нәсе, біз айтамыз Қазақстан Республикасындағы жарнама мәселесін болмау. Біз бренд амбассадорлар жұлдыздарға тиіспейміз. Біз жас болғандықтан біз өзіміз сол жарнамалайық. Неге басқа адамдар, неге біз Қазақстанның қоғамы белгілі бір нәрселер жасаусын әрине бір жұлдыздарға бару керек? Неге бұл бұның барлығы өзіміздің қолымызда? Сондықтан да құрметті достар, құрметті ханымдарымыздар, менің сөзім осы. Қазақстанның туризмді дамыту бұл тек қана бизнесмендердің қолдарында емес, бұл тек қана курстардың мәселесі емес, бұл әрбір адамның қолында. Сондықтан да біздің ұстанған мәселе өзіміздің қолымыздағы нәрсені бағалап, дәріптей білейік. Мен сөзімді аяқтадым. Рахмет. Арыны мықты, алға ұмтылып тұратын спикер екен. Оған жауапты даттау тобының мүшесі береді. Оның уақыты да 5 минут. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, құрметті төрешілер, құрметті қазақстандықтар. Бүгінгі тақырып өте маңызды және әрбір қазақстандықты ойландыратын тақырып болу керек. Енді пікір сайыстың механизмі бойынша мен жақтау фракциясына қарсы сөздерін айтатын болсам. Ең алғашқы қозғап атқан мәселелері, олар айтады, тұжырымдама бар, ол жұмыс істеп жатқан жоқ қой, ол жұмыс істеп жатпаса ондай тұжырымдама бізге неге керек деген сұрақты алға қояды. Бірақ өздері айтып отқан екі нәрсені көрсетеді. Олар жаңағы логистиканы дамытайық дейді, сауран, отырар, баратын жолдар салайық дейді. Екінші мәселесінде олар 27% аз қамтылған әлеуметтік отбасыларға көмектесейік дейді. Осы дүниелердің бәрі тура сол тұжырымдамада бар, және олардың орындалу этапы бар өзінің. Бірақ менде осы кезде бір сұрақ туындайды логикалық. Сендер өздерің сол тұжырымдаманың ішіндегі дүниелерді ұсына тұра, неге сендер тұжырымдаманың өзі ешқандай нәтиже көрсетпей жатыр деген сұрақ қалдырасыңдар бізге? Егер де сендердің көрсетіп атқан дүниелерің мықты болатын болса, ол тұжырымдамадан тыс тын идея болу керек. Сол кезде ғана мен сенем, иә, действительно, қазіргі тұжырымдама дұрыс емес шығар, біз басқаша жұмыс істеу керек шығармыз деген дүниелерді көрсетеді. Екінші нәрсе, не дейді? Құнды жерлер қалталы азаматтардың қолдарында екен. Бірақ бұл мәселе емес. Мемлекет егер де сол құнды жерлерді мемлекеттің өзінің қарамағысын алғы есе, оның толықтай оған құқығы бар. Және бүкіл құнды жерлер, бүкіл қорықтар, олар толықтай мемлекеттің қолында. Егер де біз оларды оқушыларға апаруға құқығымыз болатын болса, біз оларды толықтай апаруға құқығымыз бар. Тіптім құнды жерлер сол азаматтардың қолдарында болатын болса, оларға сол жерді құрдан басқа сақтап тұру ешқандай бизнестің не жоқ, ыңғай жоқ. Олардың өздері сол жерді дамыту, өздері сол жердегі логистиканы дамыту деген сияқты ойлары өздерінде туындайды. Сәйкесінше, бұл басты проблема емес. Енді үшінші маңызды сұрағы тұжырымдама. Ол еш жаңағы концепция, ешқандай нәрсе жасалып жатқан жоқ қой. Менің ойымша бұл қате дүние секілді. Осы тұжырымдама негізінде екі үлке процесс жасалған болатын. Менің отаным Қазақстан экспедициясы жасалған болатын. Оның ішінде 60 мың оқушы сол экспедиция негізінде дамып, сол экспедиция нәтижесінде жарыстар, многоборье дейді орысша, солардың арасында жарыстар ұйымдастырылған болатын. Сол жарыстардан ұтқан адамдар зерендіде жиналып, соның ішіндегі үздіктер ақталған болатын. Үздіктер жас саяхатшы деген номинация берілген болатын. Сәйкесінше біз көріп тұрып, бұл тұжырымда өз этапмен жасалып жатыр. Менің бірінші спикерім әдемі көрсетті. Бұл екі этаптан тұрады. Бірінші кезең осы міне менің отаным Қазақстан жас саяхатшы номинациясын беру. Ал біз айтылып отқан екінші этап әлі толықтай іске аспаған. Сол үшінде сен бұл тұжырымдамаға толықтай не бере алмайсың, сын бере алмайсың. Өткені бұл өзінің нәтижесін әлі толықтай көрсетіл білген жоқ Нұртілеу мырза. Енді үшінші дүние бренд амбассадорлар. Осы кезде менің бірінші спикерім өкінішке орай толық түсіндіре алмады. Біз келсем, қазіргі Қазақстан ұлттық құраманың бірі амбассадорлар өзін эффективті рөлдерін көрсетіп атқан жоқ. Біз осы кезде мемлекет ретінде осыларға міндеттеме қою керекпіз. Мен қарапайым баламын, Инстаграмда жатырмын. Маған не қызық? Маған танымал азаматтар қызық. Сол сен айтып отқан вайнерлар болсын, сол сен айтып отқан әншілер болсын, кино жұлдыздар бар болсын. Біз солармен біз мынандай идеяны айтып тұрмыз. Соларға міндеттеме қояйық туризммен қызықтыратын. Егер де қарапайым Нұржан Керменбаев бір Алатаудың керемет өлкесіне барып, міне қарапайым осы жерде турист болу үшін сен нені білу керексің? Наны білу керексің, наны білу керексің, наны білу керексің. Сен ана тауға шығу үшін қандай мүмкіншіліктерің болу керек? Сен мынау табиғатты көру үшін не көру керексің? Сен мынау табиғатты қызығу үшін қандай материалдық нелермен таныстыру керексің дегенді қызық формада жеткізетін болса, сол кезде жас азаматтар ойлайды. Иә, мысалы, осыны қарайтын болсақ, мен де барып көрейінші Алатауға. Или қарапайым жол Нұржан Керменбаев музейге барып көрсетсін. Міне, музейдің артықшылығы неде?
қандай қызығушылықтар бар музейде, тарихи кезеңдерді көрсетіп болса, сол кезде ғана ол балада қызығушылық пайда болады. Міне, біз осылай жұмысты жасайын деп тұрмыз. Біз жай ғана бренд амбассадор емес, оларды да міндеттеу керек. Біз мемлекетпен қарама не жасауға. Енді басты мәселе, мен жаңа ары қарай қарсылықтайын айтатын болсам, біз неге бұл басты мәселелерді қосып тұрмыз? Біріншіден, құрметті Төреш мырзалар, бізде қазіргі кезде былай ғой, бір жұмысты іске асыру үшін ол заңдық түрде міндеттеме қойсаң, ол жұмыс ешқашанда іске аспайды. Біз көрсетіп тұр. Біз туристік негіздерін көрсетейік жас оқушыларға. Біз балаларды үйретейік. Екінші этапта біз балаларды қарапай музейге болса да алып барайық. Ол да туризмнің бір түрі. Біз балаларды есік алға болса да жаңағы көшедегі компастарды қалай жұмысты керек соны үйретейік. Біз есіктің алдына шығып жаңағы кезінде ойын ойды ол клад деген ойын. Нан табу керексің, нан табу керексің, нан. Сондай сияқты дүниелерді жасайтық. Сол кезде ғана бізде бір нәтиже болады. Егер де бұл мектеп бағдарламасы енгізетін болсақ, сол кезде ғана бұл жұмыс жасалады, сол кезде ғана біздің қолымызға айналады. Ал бұл дүниелерсіз бұл ешқашанда өзінің жоғары нәтижесіне жете алмайды. Сөзден тыңдағаныңызға рахмет. Пікірсайыстың ақырғы бөлімі түйін деп аталады. Оны фракция лидерлері сәйкесінше 4 және 5 минут уақытта сөз таластырып көреді. Бұл жолы бізде даттау тобының лидері бастайды. Сіздің уақытыңыз 4 минут. Бүгінгі тақырып бойынша қараңыздаршы, құрметті көрермендер. Бекарыстан мырза тұр қағалдымызда. Ол кісіні кез келген жағдайда даттауымызға болады. Бұл кісінің мұрны пұшық, бұл кісі дұрыс киінбеген деген сияқты. Ал бұл кісіні біз нақты түрде бағасын алу үшін бұл кісіні басқа біреумен салыстыруымыз керек қой. Одан артықшылықтары қандай, одан кемшілігі қандай көрсетуіміз керек. Өкінішке орай бүгінгі күнде менің қарсы тарапымның бүкіл идеясы осыған негізделді. 2023 тұжырымдамасы өте жаман, оны жүзеге асырудың мүмкіншіліктері жоқ, ол нәтиже бермейді дейді құрметті көрермендер. Бірақ өздерінің бағдарламасының сол тұжырымдамадан айырмашылықтары қандай, артықшылықтары қандай және қалай жүзеге асырады дейтін сұрақтарға өкінішке орай жауап берген жоқ. Логистиканы дамытамыз дейді. Тұжырымдамада логистиканы дамыту бағыттары бар. Айырмашылығы қандай және қалай жасасақ біз сол бұл кісілердің айтып жатқан тұжырымдамасы біздегі тұжырымдамаға қарағанда тиімдірек жүзеге асады. Екінші мәселеге байланысты, жарнама жасайық дейді. Балалардың арасында жарнама жасайық, бірақ жарнаманың қанша түрі бар? Жарнаманың түрі өте көп. Жарайды келсек, бизнес амбассадор болмайды екен. Жарайды келсек, вайнерлерді қызықтыру арқылы біз балаларды қарата алмайды екен. Өйткені Нұртілеу мырза айтқандай, 8 жастағы бала оларға қызықпайды екен. Ал бірақ Нұртілеу мырза, болмаса Бекарыстан мырза, 8 жасар баланы қалай қызықтыру керек екендігін, қалай жарнама жасау керек екендігін бізге көрсетіп берді ме, достар? Өкінішке орай көрсетіп бере алған жоқ. Келесіге байланысты қараңыздар, мынадай нәрсе айтады бізге. Үшіншісі дейді, мәселеміз дейді, аз қамтылған отбасыларға көмектесейік дейді. Біз айтып жатырмыз, тұжырымдаманың ішінде бар. Оларға жол билеттерінде, олардың қарапайым ғана мысал, олардың рюкзагында қандай заттар болу керек, осыған дейін мемлекет қамтып беруге мүмкіндік жасап отыр дейміз. Ал одан артық қалай мүмкіндік жасау керек екенін бұл кісілер көрсетіп берді ме? Өкінішке орай жоқ. Көмектесейік дейді. Достар, көмектесу ол қашанда болған, осы күнге дейін болып та жатыр. Бірақ та бұл кісілердің көмегінің артықшылықтары қандай болады және осы артықшылықтарды берген кезде қандай нәтижеге жетеміз деген сұраққа өкінішке орай жауап берген жоқ. Логистиканы дамытайық. Ұран ба ұран, достар. Келесі, аз қамтылған отбасыларға көмектесейік. Бұл тағы да бір ұран. Үшіншісі тағы да айтады, жарнама жасайық дейді. Бұның бәрі құр көбік, достар. Ішінде бір нақты мәселе болу керек және мәселені шешетін жолдар қарастырылу керек. Тұжырымдаманы қайталап береді, сіздердің тұжырымдаманың жүзеге аспайды, біздікі жүзеге асады дейді. Бірақ сіздердікі асу үшін де қандай да бір артықшылықтарыңыз болу керек қой сіздердің. Өкінішке орай естіген жоқпыз. Енді біз тарапқа келейік. Біз сіздерге бүгінгі күнде ұсынып жатырмыз. Нақты алдымызға мәселелер қойдық және соны шешуге тырыстық. Бірінші мәселе мамандарды оқытуға байланысты. Бұл кісілердің бар қарсылығы 2012 жылы сіздердің бағдарламаларыңыз жүзеге аспай қалған курстың нәтижесі болған жоқ қой дейді. Біз айтып жатырмыз. Біз тұжырымдаманы көрсеттік. Біз осы тұжырымдамада қойылған міндеттерді әрі қарай дамытып жатырмыз. Біз тұжырымдаманы жоққа шығарып жатқан жоқпыз. Сол міндеттемелердің арасында бар. Осы нәрсеге байланысты қызығушылықты тудыру керек. Оларға арнайы мамандық игеру керек. Мамандықты қалай игеру керек екендігінің жолын көрсетіп жатырмыз. Мемлекетте өте жақсы біледі туризмге байланысты 23 мың маманның былайша айтқанда жұмысы жатқандығын. Өйткені біздегі бұл кісі айтқан 3,5 миллион оқушыны қамту үшін сол 23 мың маман бізге жеткіліксіз.
оларға кейбір мектептерде мұғалімдердің өзін міндеттеуіміз керек. Мұғалім міндеттеу емес, былайша айтқанда мұғалімдерге көбірек сенеді ата-аналар. Ата-аналар мұғалімдерге айтады, сіз барып қайтыңызшы осыған, сіз сенімдерлісіз ғой деген сияқты. Осы жағдайда оларға оқыту қажеттілігі туындайды. Мұғалім білмесе, ястауиге барып, ястауи туралы не айтып береді мұғалім курсқа бармайтын болса? Қандай ақпаратпен бөліседі? Міне, сондықтан да біз жоғарғы оқу орындарының алдынан курсқа сұрайық дедік. Осы курста үйретсін, ол жерде тарихшылар да болады, ол жерде экономистер де болады, ол жерде географтар да болады. Яғни өзінің мамандығын тереңдетіп түсіндіріп береді жеткілікті осы нәрсе. Келесіге байланысты ұсынамыз сіздерге. Қызығушылыққа байланысты жарнаманы көрсетіп бердік. Жарнама болу керек. Жарнаманы осындай танымал адамдар жасау керек. Мәселен, әріптесім көрсетіп кеткендей, олар көрсетіп беретін болса, бағасы осындай екен, осында барайық, осы жерге келейік, қазақстандықтар дейтін қарапайым үндеудің өзі жоғарғы нәтиже береді. Не үшін ойлайсыздар, Samsung немесе басқа да шампундардың жиі өтіп кететіндігі, өйткені оның барлығы сол бизнес амбассадорлардың арқасында. Криштиану Роналду. Міне осыған байланысты бизнесті жүргізудің тәсілдеріңіз осыған негізделеді. Және үшінші дүние айта кетейін ақпараттандыруға байланысты. Тур маршруттарының бағасы қандай болады? Қай жерге бару мүмкіншіліктері бар? Қашан шығады дейтін ақпараттар бізде қазір жоқ. Осыны біз көрсетуіміз керек. Яғни әрбір мектеп турға шықпас бұрын білу керек қанша ақшаның кететіндігі, қайда баратындығы және қандай мүмкіншіліктерге ие болатындығы туралы. Қалған мәселенің барлығы туризмді дамыту 2023 бағдарламасының аясында қолданылып қойған, қарастырылған. Рахмет. Түйін бөлімін жақтау тобының лидері жалғастырады, оның уақыты да 5 минут. Енді мынандай бір қызық ойда тұрмын, құрметті көрермендер, құрметті әділқазылар. Құдірет мырзаның сөзінше біз көбік шашып жатыр екенбіз. Негізі Құрманғазының керемет кейбір көбік шашқан деген. Тым болмаса соның айналасы болатын шығар. Мен мына нәрсені түсінбедім. Құдірет мырза айтады, нормативтік құжаттарды жасауымыз керек, мектептерге беруіміз керек, бұлардікі жоқ, жоқ деп. Алдам қалмаңыздар. Стратегиялық бағдарлама 2023 жылға жасалған. Мен мына курс күлкетану бағдарламасы Құдірет мырзаның айтқан сөздерін жасағысы келді. Мемлекет ақмақ емес. Біздердің 5-6 ойымызды қарап отырған жоқ мемлекет. Мемлекетті ол бағдарлама кезінде болды. Манағы айтқан нормативтік құжаттама жасағысы келді. Манағы айтқан әрбір мектептің жас натуралистер клубын ашқысы келді. Қосымша білім беру оқу орындарының әрқайсысында күлкетану кружоктарын ашты. Әрбір бұрынғы кезде естеріңізде бірінші сыныпты, екінші сыныпты музейге апаратын бір нәрсе естеріңізде қалды ма? Содан кейін біз туризм дамытайық, ойбай Қазақстанда масқара туризм дегенді көрдік па? Қызылорда облысының мұражайын ұмытып қалдым, қай жер орналасқан, шынымды айтсам. Бұл қаншалықты эффект береді? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ мен әлі күнге дейін мазалайды. Біз қандай аудиториямен жұмыс істеуіміз керек? Манағы бай қалталы азаматтар онсыз да туризмге барады. Оларға жарнама басқа керек жоқ. Оларға онсыз да әкесінің анасының. Мен айтамын, бүгінгі мектеп туризміндегі біз именно әлеуметтік аз қамтылған азаматтар көңіл бөлейік. Қызғылт көзілдірік шешекші көздегі. Андай керемет әлемде өмір сүрмей ақ қояйық. Түркия бар екен, бір амбассадор бар екен. Нақты осы жылы жұмыс істей алатын дүниені көрсеттік біз. Сенің стратегияң мүмкіндік берген жоқ. Біз оны жамандап атқан жоқпыз. Біз қолдаймыз, мемлекетті қолдаймыз. Иә. Бірақ мәселе ондай емес. Мәселе сол дүниелердің ішінде жастарда мектеп туризмін бүгін қалыптастыратын нақты әрекеттерді айтуымыз керек қыздар жігіттер. Болмаса мен де отырып жаза берсем болушы еді. Әрбір оқушының астын бір көліктен береміз, бір машинаны күшті қылып ала келеміз, самолетпен ұшып келіп, вертолетпен түседі деген секілді. Қайлай дүниелерді қояйық, нақты дүниеге көшуіміз керек. И нақты не біз көрсетеміз. Бірінші логистиканы шеш. Сен жолың шешілмейінше манағы айтқан құжаттарыңда, манағы айтқан сумка салатын балалардың пайдасы жоқ дейміз. Бірінші дүние ретінде. Осыны мемлекет ала қою керек. Манағында стратегиядағы 1048 қағаздар керек емес. Бірінші осыны бірінші ретінде шешіп алшық. Балаларға арналған туризмге байланысты дейміз. Екінші, именно мектептегі балалардың бірінші орында әлеуметтік балалар болу керек. Мен көрсетем, стратегияда аталған дүниелерде неге мектеп туризмін дамыту мәселесі қарастырылмайды деймін. Неге именно біз әлеуметтік балаларды қалдырып кетеміз? Анау Шиша деген ауылдың ар жағындағы бала неге ол туралы ақпарат білмейді? Себебі манағыдай көңіл бөлінбейді. 3,097,687 баланың ішінде 27% балаға әрқайсысы менің отаным туралы ақпарат алды деп ойлайсыздар ма? Ойланыңыздар, 4 миллион баланың 60 мыңын қамтып деп мына жерде көкірек керіп жатыр. Мен айтып тұрған жоқпын. Сол балалардың арасында мүлдем хабар жоқ, білмейтін, ақпарат бармаған 27% бала көңіл бөлек дедім. Бұған қандай жауап береді? Стратегияда бар ғой дейді. Көке, стратегияны жұмыс істейтін болса 2 жылдың ішінде не қалды, не берді бізге нәтиже десем, менің отаным сен 60 мың баламен. Достар, ойланайықшы, 4 миллион бала 60 мыңның 6-10 жас саяхатшыны беріп мемлекет мақтанып жатыр екен. Ойланатын нәрсе. Осында еще Құдірет мырза бізге идея қылып ұсынып жатыр. 60 мың баланы бердік деп. Олардың бәрі де ашығын айтқанда әлеуметтік аз қамтылған балалар емес. Олар мен секілді сөйлеп қалған онсыз да туризмге баратын балалар. Ал бізге туризмге қызығушылығы жоқ, ол туралы ақпараты жоқ, мүлдем білмейтін әлеуметтік аз қамтылған балаларды шығаратын болсақ, міне туризмді дамытуға мүмкіндік болады. Осы кезде нәтиже береді болады. Ал бұл кісінің айтқан сөздерінің барлықтарды Қазақстан 99 жылдан бері істеп жатқан дүниелер онсыз да бар және қағазға бекітіліп қойған нәрселер. Біреуінің артықшылығы жоқ. Әмен қарайғы мәселеге байланысты. Біз көрсетеміз сіздерге бүгінгі таңдағы нақты жарнама мәселесін. Инфрақұрылым келеді, көше салады екенбіз, андай екен, мындай екен. Ол жалпы туризмге қыздар жігіттер.
мектеп туризмін деген дүниені қарастым бірақ мен айттым ең басында Манил декларациясында жазылған әлеуметтік экономикалық суверенитетті құқығы бар тең деңгейде мүмкіндік беруіміз керек. Сұрақ, біз тең деңгейде оқушыға мүмкіндік береміз бе мына кісінің әлемінде? Бұл кісінің кейсі бойынша біз бүкіл балаларға ауылдағы 10 теңге таппай отқан мазаға өзі айтқан базарға барып жүрген кісілерге туризмге баруға мүмкіндік береміз бе? Жоқ, олар отыра алмайды. Өзі айтқан секілді ол нан тауып шөп егіп жүре береді. Бірақ біз сол азаматтарды тартып соны көрсету арқылы және соны жарнамалау арқылы мүмкіндік көбірек аламыз дедім. Өкінішке орай эфирде бағдарлама аз болғаннан кейін біз кейін көлемді бағдарлама түсіндіруге мүмкіндігіміз болмай жатыр. Бірақ түпке де түсінікті біз кіммен жұмыс істеуіміз керек, қандай аудиториямен нақтылап бердік үкімет ретінде. Біз айттық, нақты осы дүние түсінігі де бармайтын, тіпті соған мүмкіндігі келмейтін азаматтармен жұмыс істеуіміз керек дедім. Екінші нүкте ретінде тым болмаса жолын жасап берейік дедім. Иә, біз стратегияны оқыдық, бізде ақымақ емеспіз, бізде қарады 34 мың маман бар екен. Бірақ сол 34 мың маман жұмыс жүргенде қалай көмектесеміз дейді, қосымша ашамыз дейді. Мәссаған, бізде қосымшалар Қазақстанда өте көп. Сұрақ, неге онда еңбек нарығы жұмыссыздар саны азайтпайды? Тағы сұрақ. Бірақ бұл кісі қосымша арқылы бәрін шешіп тастайды екен. Мәселе жұмыссыздардың жетіспеуінде емес, мәселе солардың негіз жолы қойылмауында болып жатыр. И осы дүниені біз тағы көрсетеміз. Сен бірінші 34 маман жұмыспен қамтып аласың туризмге. Жоғарғы квалификациялық білім бар мамандар жүр. И сен барасың да қосымша ашасың. Қаншалықты логикалық байланыс бар бұл жерде? 30 секунд. Тағы түсініксіз қыздар жігіттер. Нақты бүгінгі таңда біз оппозиция ретінде бар нәрсені айтып беруіменен әдемі көп шыққан сөздерді ғана естідік. Ох, көп шыққан. Әлмен қарай кеттік. Түпкі нәрсе неде болу керек? Қыздар жігіттер, мектеп туризмі ол тек қана балаларға таныту, көрсету, қағаз жазу емес. Біз мектеп туризміне бара алмайтын балаларды анықтадық. Оны түсіне алмайтын балалар анықтадық. Иә, кез келген қалалық елді мекендегі балаға жеткізу оңайырақ, бірақ ауылдағы бала қаншалық туризмге дамыта алады? Және сол азаматтарға мүмкіндік сыйлау арқылы, соларды бірінші туризмге тарту арқылы біз алаңын кеңейтуіміз керек. Бірінші, мектеп туризмдегі аудитория анықталды ма бізде? Анықталды. Екінші, ең бірінші қажет нәрсе. Біз қазір көзімізге қызыл очки киіп, мемлекеттен ойбай қағаз жасап бер, заңнаманы өзгер, маман оқыт демейміз. Біз қазірін айтып жатырмыз. Қазір логистика жасап берші бізге. Мына қаптысым, қарапайым автобус бер, қарапайым мүмкіндік бер, ауылдағы әлеуметтік аз қамтылған балаға мүмкіндік бер. Міне саған мектеп туризм бірінші қадам болады. Міне осы кезде қоғам дамитын болады. Міне осы кезде кәсіпкерлердің өзін талап болады. Ол кезде мемлекетке қаржы құйып, маманды оқытып дамытудың керек болмайды. Осы кезде ғана мектеп туризмінің нақты белгілі аспектілері болады. Әшкерде шешіп, нақты әрекеттерге көшейік. Сіздермен болған Бекаш Тұндалұлы, рахмет. Рахмет. Пікірсайыста қалыптасқан дәстүр бойынша ойында қарсылас болсаңыздар да өмірде дос болып қалыңыздар. Екінші спикерлерді ортаға шақырамыз. Бүгін маусымның алғашқы ойымы және мемлекет үшін маңызды мәселелердің бірі деуге тұрарлық мектеп туризмі туралы жастар ой толғаған болатын оратор фракциясына және даттау тобын қорғаған жеті жарғы фракциясы. Ендеше бұл пікірсайыста кім озық шықты, кім жеңіске жетті? Бұның бізде шешетін төрешілер бар. Жанара Мұханова, Нұр Отан партиясы, Саяси менеджмент академиясының директоры. Енді естілемі. Құрметті қатысушылар, қайырлы күн. Өте қуаныштымын осындай жастар алдына шақырған үшін. Жастардың пікірлерін білу, тақырып өте өзекті. Брингке қатысқан екі топты, екі фракцияны тоқталатын болсақ. Екі топта өте жақсы өздерін көрсете алды. Шебер жағынан, шебер қасиеттерін, ораторлық қасиеттерін өте жақсы көрсете алды. Дегенмен менің ойымша бұл топ тақырыптан кішкене ауып кетті ғой деймін. Сондықтан мен дауысымды жеті жарғы фракциясына беремін. Рахмет, түсінікті. Бір дауыс жеті жарғы фракциясында. Әсем Ережеқызы. Бүгінгі ойынды көріп... Бұл да бір айтыс дейсіз ғой. Риза болып отырмын. Бекарыстың айтып тұрған ойларына мен көбірек келсем. Өйткені... Тұжырымдамада көп нәрсе жазылған, бізде көп нәрсе жазылған нәрсенің көпсі істеле бере ма мәселе. Содан кейін Бекарыстың мысалы жаңа 4 миллионға жуық оқушы болса, оның 28% аз қамтылған әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар, сол балаларды қамту керек дейді. Ол менше үкіметтік жаңағы Жанар Қалиханның айтқандай, ол үкіметтік мәселеге шығып кеткен жоқ, сол мектептің айналасын айтып тұр. Мәселе мысалы жағдайы бар адамдар, олардың балалары өздерде барады мысалы. Содан кейін мына мәселе тұр, жаңа туризм мамандығы адамдар көп, иә? Түлектер көп, олар жұмыссыз жүр. Бірақ құдірет айтады, былай дейді, университеттердің жанынан соған курс ашайық деді. Мен ойлаймын, оның қажеттілігі қанша? Ол курсты ашу үшін тағы да үкіметтің қоржынынан қанша ақша кетеді? Адамдар қанша уақыты кетеді, оған туризм курсына бара қою не ғайып. Сондықтан
мен көп бегарыстың айтқан сөздеріне осы команданы қосыламын. Өйткені жаңаға рас айтады, көбік шашқан деп өзі қайта-қайта әзілдеп айтып тұр ғой. Көбік дүниеге емес, нақты мәселеге, нақты шешуге. Мысалы, нақты баратын жол тегін бола ма автобусы? Сосын жүрген жерінде оларға тегін тамақ беріле ме, немесе жаңағы мұражайларға тегін кіре ала ма? Осы мәселе шешілу керек. Сондықтан мен дауысымды жақтау тобы ораторға бересіз. Оратор тобына беремін. Ал есеп 1-1. Тағдырларыңды ер азамат шешсін. Саясаттанушы Шыңғыс Мұқан. Мен енді үшінші пікір сайысшыға айналғым келіп отырған жоқ. Әркім өзінің ойы жеткен жеріне дейін, пікірі өткен жеріне дейін айтты ғой деп ойлаймын. Жалпы осы пікір сайысшыларға беретін бағам өте жақсы дайындалған. Сөз шеберлігі, айту мәнері, ойын іркімей барын айтты, ортаға салды ғой деп ойлаймын. Дайындық мәселесі. Енді төрешілікке келетін болсақ, бұл Головкин мен Альварестің арасындағы төрешіліктен қиын болып тұр. Себебі анау бокста белгілі ғой, біреу қанша ұрат, сол ұтат. Құлатсаңыз, одан да жақсы. А мына жерде көп нәрсені өлшеуге тура келеді. Сондықтан бірінші айналымда монотонно кетті. Қай жерінде күлетінімізді, қай жерінде жылайтынымызды біз білмей қалдық та. Соны пікірді нақты айтатын кезде қандай пікірге назар аударғыларыңыз келеді? Соны айту керек міне. Сіздің өзіңіздің жеке дауысыңыз сонда тең-бе-тең түсті деп тұрсыз ба? Жоқ, мен бұл сұраққа жауап бермейін. Егер шешім маған қарап тұрса, бір адамның шешімі, бір адамның тағдырының шешімі. Иә, бұл дұрыс емес. Тағдыр болғанда енді сондықтан өмірлік тағдыр емес қой. Мен иә, басы бәрі ойыннан басталады ғой. Иә. Сондықтан мен залға айтайын. Кім шеш? Төреш ретіндегі құқығыңыз бар деп санайық. Жақсы, келістік ал. Дауыстың адам санын санасақ, бір жақтыққа көбірек болатын түсінікті. Сонымен ақырғы шешім. Үшінші дауыс кімде? 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ал 7 жарғыға неше адам? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Сондықтан оратор жеңді. Жақсы. Шыңғыс аға, келесі ойында бірақ өзіңіз бересіз дауысыңызды. Сонымен құрметті көрермендер, жобамыздың алғашқы ширек финалисті анықталды. Олар оратор фракциясы. Екінші 1-8 финалдық ойында мұғалімдер мәртебесін көтеру мәселесі талқыланатын болады. Ендеше келесі аптаға дейін жастар алаңында жүздескенше. Бірінші ойыннан кейінгі көңіл күйіңіз қалай, ойларыңыз қалай? Өкінішке орай жеңіліп қалдыңыздар. Ондай болып тұрады. Осы ойынға байланысты не дейсіздер енді? Көңіл күй ойдағыдай, керемет. Жалпы бастамаға жоғары баға беруге болады. Биылғы жастар жылында жастардың пікірін білу, өзекті мәселелерді олардың ойын ортаға салу деген сияқты мықты бағдарлама. Сондықтан қолдаймын. Ал жалпы көңіл күй ойын болғандықтан түсіп кетті деуге келмейді. Керемет ойдағыдай. Ал жалпы ойын өте қызықты болды. Көңіл күй жақсы, жаман емес. Біздің басты мақсат бұл ойын болғаннан кейін жеңу шығар, бірақ басты мақсат біздің жастарға, біздің қазақстандықтарға көрсету, қаншалықты пікірсайыс өнер деген ол керемет өнер екен. Қаншалықты пікірсайыста көптеген актуалды мәселелер қозғалатын, қаншалықты осы біздің жастардың идеяларымен осы мәселелерді шешуге мүмкіндіктер бар екенін көрсетеді. Сол үшін мен тек қана қуаныштымын осындай алаң пайда болғанына, осындай алаңда біз өзіміздің ойымызды айта алатынымызға, осындай төрешілер барғанына, жалпы бәріне шын жүректен қуаныштымын және ең бастысы осы проектті ары қарай іске асыру, ары қарай жалғастыру, міне осыны біз алға мақсаттау керекпіз. Нағыз пікірсайыстың жанашырлары деп осы кісілерді айт. Ендеше жігіттер, сіздерге рахмет, сәттілік.